біздің мектеп, 89-шы мектеп-лицей. Мектеп балаларды бүлдіршін кезінен бастап, есейіп ержеткенге дейін білім нәрімен сусындатар алтын орда. Қазақтың мектеп кеме, білім теңіз сынды мақалы бекер айтылмаған. Себебі сенің мектеп атты кемен қай жерге дейін барса, сені жетелесе, сені сол жерге дейін барып биік шыңдардан көрінерің анық. Мектеп, бұл сізде қаншама мағына жатыр десеңші. Мектеп табалдырығына алғаш қадам басқан соң, жылы шыраймен қарсы алатын, анаңдай тәрбиелейтін ұстазды көресің. Ұстаз. Ұстаз деген кім? Оңаша отырып, ұстаз туралы ойға кетсем, көз алдыма ақ жарқын мінезді, ақ жүректі, жылы жүзді ұстаз бейнесі көрініп, мені қиялға батырып, еріксіз нұрлы естеліктерге жетелей жөнеледі. Ұстаз бейнесі шәкірт үшін адамгершіліктің ең жоғары үлгісі. Ұстаздың лаулаған жалыны әр жүрекке жылы сеуіп, нұр қоятын қуаттың, өмірдің қайнар көзі. Тіршіліктегі шырақтың сөнбес ошағы. Ұстаз өзінің бар күшін, бүкіл өмірін, тәрбиесін бел буған періште. Ұстаз бұл қасиетті мамандығы иесі. Менің арманым бойынша өте қайырымды. Ешкім мен ешқашан сізге келмейтін, сабақ барысында оқушыға деген қол ұшын аямайтын адам. Біздің мектепте үздік оқушылар мен жоғары санатты мұғалімдер өте көп. Олардың әр қашан көмек беріп жүретінін бәрі байқайды. Алға жарыпта.